мен бұл жерге байырғы аймағында келдім. Атын Мағауия Сұлтаниауылы. Кішкене өмір баяныңыздан айтып өтіңіз. Қалай барып қалдыңыздар Монғолияға? Әкешеңіз кім еді дегендей? Монғолияға адамы, оғылыға қазақтар барғаны 30-30 жыл болды деп қазір есептейді ғой. Ал мен өзім болғанда 1932 жылы біздің ауыл барды. Аштық кезінде? Аштықта кезінде сол кезде бір қуаңшылық болып, сонда негізі сол мал баққан, мал бағу негізінде қыста, мал қыстату негізінде бар, сол жылы мен шекарасын бекітіп қойған екен, ұлдың азаматы болды. Қай жерден бар ма? Қай жерден? Біз мына Шыңжаңның Шыңғыл Сартоғай деген жерінен барыппыз. Содан барып мұңылды мекен дедік. Мұңылды мекен деп жүріп, мен жас кезінде сол 1-2 жыл діни мектеп оқыдым. Оның кейін бізде бұған мандаларды болып, үкімет жиып алып кетті. Қай жылсыз өзіңіз? 37-38 жылдары. Сол жылдары... Өзіңіз қай жыл туғасыз? Мен 21 жылдың. Сол жылдары біздің елімізде, біздің аймағымызда, сол мына қазіргі осы шеште барлық алғашқы бастауыш мектептер. Бірнеше сыныптардың ортасына бірігіп бірігіп орнады. Мен соның алғашқы мектептің оқушысымын. Сонда мен 200 километр жерден сол жерге атпен келіп алғашқы мектепті оқыдым. Бірақ онда біз кішкене боламыз. Қазір 15-16 жасқа бірінші класқа түстігіміз. Түстігінің арасында 25 бала оқыдық. Сонда біз сонымен балалардың кейбірі үстімінде аудан сияқты. Бір кішірек аудан сияқты. Сол 25 баланың енді сол ең аяғы 13-14-ті алды, сол 17-18-ді бірінші класқа жүрген. Сөйтіп оқыдық, сонда енді 3 баланың орылса да әйелі болды деп айтатын. Сөйкенше бір балалардағы бірінші класқа түскен отырған баяғы қартексін балалары болу керек. Содан 7-ші класта ұшты, ары қарай оқитын мектеп жоқ, ол кезде 8-9 класта деген жоқ, сен 40-ға баяғы сауат ашып, өзіміз ары қарай мұғалімдік қызмет атқара бастадық. Содан кейін Қатардағы әскерге бардық. Одан қайтып кеп. Әскерде қанша жыл болды? Мен әскерде 3 жыл болды, оны міндетін атқарып істеп, қайтадан кеп 1-2 жыл мұғалімдік істедім. Әскерде қай жерде болдыңыз? Әскерде сол Алматыда болдым. Сержант болдым. Қайтып келгеннен кейін сол бірекінің мұғалім істеп, сонысын осы газет жеріне, баспа жеріне, бізде газет баспа шығаратын жеріміз бая бір ақ кісі жауаптанатын болды. Соған ауыстым, мен сауда алмастым, енді қазірге дейін осы 40 жыл сол баспа жерінде жұмыста. Содан пенсияға шықтым, пенсияға шыққан 12 жыл болды. Сол газетіңіздің аты қандай? Аудандық газет болды, облыстық газет болды? Аймақтық газет деп есептеледі. Аймақ Жаңа Өмір деген газет. Аймақ бері шығады? Аймақ деген өмір 41 жылдан бері шығады. Жаңа Өмір деп отырады? Жаңа Өмір деп отырады. Сол аймақ орнаған жылдың, аймақ күзде орнады, 8-ші айда, сол жылдың 12-ші айында сол газет шыға бастады. Қай жылы? Сол аймақ 40-ші жылы орнады, 41-ші жылда, Қарағанды 1-ші айында газет шықты. Сол газет қазіргі дейін мысалы шығып келеді, сол Жаңа Өмірдегі атпенен. Оны кәдімгі адамдарды үкімет оқытты, осы Қазақстанға жіберіпті оқытты, Ұланбатырдан оқытты, техникалық ұйымдастыру мүмкіндіктерін жасады. Бірден басқа жерді болғандықтан ба, сөйген аздап сол әдебиетті, мәдениетті кішкене шұғылданатын осындай жағдайға көштім. Газеттер қанша адам істейтін еді? Біздің газеттермен салыстырғанда қандай? Алғашында сол мен келіп жұмыс істегенде, мен 24-ші жылы келіп сол басында жұмыс істедім. Ол кезде газетте бір 10 шақты адам істейтін еді. 10 шақты адам дегенде сол ана басып теретін немен бәрін біріккен редакциялық алқасында бір 3-4 кісі жұмыс істейді. Содан ол үлкейе 1980-ші жылдар дегенде кәдімгі бір редакция алқасында 10 шақты кісі жұмыс істейтін, өндірісінде бір 50-дей кісі жұмыс істейтін, 60-дай кісі жалпысынан жұмыс істейтін, осындай үлкен өндіріс болған. Содан мына қайта құру басталғаннан кейін қайтадан шегініп, қазіргі сол азайып бұрынғы сияқты
қалпына қайта кірді. Үш-төрт күн болды. Аз. Ал енді білім жағынан айтқанда мен кешкі 10 жылдықта тауысып, одан бірінші класстан бастаған 31 жыл өткеннен кейін жоғары мектепті, журналистиканы жоғары мектепті тауыстым. Солар мектеп. Қалқақтан жер бетінде келе жатырмыз. Ол батырдан тауыстым. Партияның үкімет әйтеуір мен қанша алып алсам да оқытып шығарды. Не дейді ол оқу орны? Оқу орны партияның жоғарғы мектебінің қасындағы партия оқуының журналистика бөлімі деп айтады. Сондай бөлім бар. Бердіңдер тұрдың? Партия мектебінің. Мен 69 жыл бітірдім. Мен кәркейі оқығандықтан менің үлкен қызым екеуміз сол мектепке бір түсіп бір тауысып шықтық. Ол дәрігер тауысты. Ол адам медик болды. Сол енді өзіңіз сол газетке барлық өміріңізді бердіңіз ғой, ішінда келгенде енді. Соның ішінде енді өзіңіз көңіліңізге ұнаған материалдар болса, есіңізде қалып кеткен, жақсы көтерген проблемалық материалдарыңыз туралы төңірегінде. Содан кейін жаңағы мынадай таланттар болды, осындай жазушылар. Ол жазушылардың мынадай шығармаларын бастық дейтіндей сонда есіңізде қалғандар бар ма? Соны айтыңыз. Ол енді көп жыл болды ғой адамда. Біздің аймағымызда жалпы сол енді проблемаларын көтерген бір проблема. Негізінде біздің көтерген мәселелеріміз ең біріншіде қазақ халқы ол кезде тек қана киіз үйлі болды, қазақ халқы ыстық үйлі болды. Мәселені көтердік. Ол мәселе негізі орындалды. Қазір біздің аймағымызда түгел адамдар жазда киіз үйде тұрады, қыста түгел ыстық үйде тұрады. Енді қазір орындалып отыр ғой. Енді ол кезде сол мәселені біз ыстық үйлі болу мәселесін көтердік. Сонан соң ол заманды мына жоспар деген екен ерекше мәселе болып тұр мемлекеттік. Енді осы мемлекеттік жоспарды орындау мәселесін ерекше алға қойды. Сөйлесе жалпы адамдардан мына білімді болдыру мәселесі. Білімді болдыруымыз енді біздің кезімізде үкіметте бұған жақсы көңіл болды. Қайткенде өзі сол 8 жасқа толғаннан бастап түгел оқитын, түгел 10 жылдық білімді болатын. Мүмкіндігінше жоғарғы мектепке қабылдайтын мүмкіндіктер жасады. Оған біздің мүмкіндік үлесімізді қостық. Сонысын біздің енді ерекше бір көңіл бөлгеніміз халықтың ежелгі әдеби мұраларын, салт саналарын былай кішкене газет баспасында қалдыру. Осы жағына біраз мән бердік. Ол енді газетте баспада шықты. Ол сонысын сол заманда бізденді жақсы бізге көмек берген, ақыл берген жақсы азаматтар болды. Монғолияның үлкен жазушысы мәдениет келбесінің қайраткері ақтан деген ақын болды. 97 жылы жүз жылдық өтеді. 90 жасында үкімет бойынша атап өткен болатын. Ақтан дейсіз ба? Мен ақтан деймін. Бабыұлы ақтан дейтін. Бабыұлы ақтан дейтін. Осында жазушымыз бол. Сол жақта тұрған кісі. Мен сол жақта тұрған. Ол кісінің шығармалары не деген шығармалар? Ол кісінің жақсы шығармалары бар. Жасылшын деген бір әдемі немесі болды. Дастаны болды. Жасылшын деген. Оны деген маған? Жасылшын деген енді бұрынғы бай мен кедейдің арасындағы уақиғаны мына бүркіттік аңшылық негізінде суреттеген осындай шығарма болатын. Жасылшын деп отыр ғой. Сол бүркіт алған, бүркіт өсірген жердің ішіне сонда болған оқиға. Жасылшын деген? Жасылшын деген. Сонда өмір өрнегі деген кәдімгі керей тарихы негізінде үлкен ол кісі эпопеялық кітап жазды. Оны енді өзі жақсы біте алмады, бірақ енді ауданда орындап кетті. Ол үлкен кітап болды. Қай сөзбен ба? Тарихи шығарма. Өлеңмен жазды. Оның алдындағысы өлең поэма. Бәрі ол өлеңмен жазатын кісі түгел. Түгел өлеңмен жазатын кісі. Сонысын Құрманқан Мұхаммадиұлы деген жақсы жазушымыз болды. Ол енді білімді. Жақсы қай жылдары өткен? Жақсы қай жылдары өтті деймін да? 72 жылы қайтыс болды.
содан кейін мұхаммедиұлы деген жақсы жазушымыз, ол тіпті ерте қайтыс болды, бірақ ол жас жігіт еді, білімді жігіт еді, тілін білетін, орыс тілін білетін, қытай тілін білетін, қазақ тілін білетін, әдебиеттен үлкен қабілеті бар, мәдениеттен үлкен қабілеті бар. Дер кезінде аймақтың басшысы болды, аймақтық партия комитетінің бірінші хатшысы болды. Құрманхан дейтін жігіт. Фамилиясы Мұхаммедиұлы. Үкіметтік жоғарғы құралдың депутатына, жиналыстың депутатына бірнеше рет сайланған. Қазақ. Ол кісі әсіресе мына мұңғұлдың ертедегі бір ақыны болған Насыл Доржы дейтін. Осы кісінің Насыл Доржы дейтін. Насыл Доржы дейтін. Насыл Доржы дейтін. Осы кісінің еңбектерін көп аударып, көп насихаттады. Сонысын өзі оншақты пьеса жазды өз заманында. Енді біздің аймағымыздың театрында сол кісінің көп еңбектері өмір сүрді. Театр болды ғой, кәдімгі музыкалық драма театры болды аймақта. Ол 26 жылдарында. Қазірдің өсуді жұмыстап тұр. Бірақ оғында бір кішкене штат азайды. Ал енді аймақ дегеніңізде жұмыргүрге көлемінде жалпы 120 мыңнан астам қазақ бар деп есептейтін, соның бір 20 мыңнан астам осы Қазақстанға көшіп келіп. Қазір.